31 арнаның Қытайдағы көрермені көбейді. Шеттегі қандастардың Қазақстандағы жаңалықтарды информбюро арқылы біліп отыруына ондағы Шалқар ақпараттық мәдени қоғамдық сайты ықпал жасап отыр. Сайт редакторы Қытайдағы қандастардың телеарнаны тікелей көре алмаса да, 31 арнаның ғаламтордағы сайты арқылы жаңалықтарды күнбе-күн көріп отырғысы келетін сұранысын ескергенін айтады. Мұндай жағымды жаңалықпен Қытай еліне арнайы барып қайтқан тілшіміз Ирина Сәбетжанқызы бөліспек. Алғашқыда жеке бір адамның блогы ретінде ашылған бұл сайт Қытайда қаза оқырманының көбеюіне байланысты соңғы 4 жылда ақпараттық мәдени қоғамдық сайтқа айналыпты. Оқырманы мен көрермені Қытайда қазақ жастары. Бастапқыда тек әуендері көп тыңдалатын сайттың бүгінде жаңалықтарының көрілімі көп дейді сайт редакторы. Қазақстанның 31 кезі арнасынан әр күнгі мысалы болған хабарларды, әр күнгі болған істерді біздің жерде өзіміздің Шалқар интернетінен тіке тарқатып отырамыз. Мысалы, YouTube сайттары бар ғой, YouTube-тен алып, Шалқарға шығарамыз. Әсіресе информбюро жаңалықтарының көрілуі рейтингі жоғары болғандықтан кирил харпін түсінбейтін онда қазақтар үшін жаңалық тақырыбын төте жазумен беретін болдық дейді. Оның үстіне онда YouTube секілді сайттардың ашылмайтынын ескерсек, Қытайдағы қазақ тілді көрерменнің тікелей 31-ші арнаның сайтын көре алатын мүмкіндігі жоқ. Ал сайт редакторлары ондағы көрермен үшін сол мүмкіндіктің ретін тауыпты. Сайттың жаңа ақпарат түсе салғандағы көрілуі реті бірден 20 мың адамды құрайды екен. 80 мың қазақ көріп отыр қазір сайтымызды. 80 мың адам көреді. Мысалы IP адрес дейді ғой. IP-дің IP адрес күндігі 40 мыңнан асады. Жан саны көрілу саны, мысалы бір адам деп есептейтін болсақ, 80 мыңнан аса адам көріп отыр біздің сайтты. Біз қазір Қытайдағы Шыңжаңның орталығы саналатын Үрімжі қаласының қақ ортасында тұрмыз. Ресми мәліметтерге жүгінсек, мұнда 4 миллион астам халық тұрады, ал бейресми мәліметтер негізінде 6 миллионнан астам халқы бар Үрімжі қаласының 100 мыңнан астам тұрғыны қазақ ұлтын құрайды. Жергілікті қазақтардың айтуынша, Үрімжі қаласы олардың рухани орталығы саналады екен. Қытайда 1,5 миллионнан астам қандас тұрады, ал осыншама қазақтың басым бөлігі 31-ші арнаны Шалқар порталы арқылы көріп отырған көрінеді. Сайт редакторлары болашақта 31-ші арнаның тек жаңалықтарын ғана емес, басқа да бағдарламаларын да өз сайттарында жарияламақ ниетте. Ирина Сәбетжанқызы, информбюро 31-ші арна, Қытайдың Үрімші қаласынан.